Қайырлы таң көрермен, бүгінгі күндеріңіз сәттілікке толы болсын. Осындай қарапайым майлықтың көмегімен дастарханымызды әдемі етіп ажарландыра түсеміз. Ендіше бүгін мен сіздерге осы майлы жасаудың қарапайым әрі оңай тәсілдерін көрсеткім келеді. Бірінші тәсіл осын бізге осындай майлықты алып, ашып осылай жаямыз да, шетінен бастап осылай зигзаг пішінде сетіп, осылай кезек-кезегімен артқа, алдыға аударып, әдемі етіп, айналдырып, осылай орналастыра береміз. Мінекей болды. Енді осыған тарелкеміздің ортасына қойып, біздің шанышқымыз бен қасығымызды орнатамыз ортасына. Кейін осылай екі ұшын осылай бір-біріне әдемі етіп қатты бекітіп қоямыз. Ол енді ашылып кетпей, әдемі тұруы үшін. Мінекей достар, біздің бірінші тәсіліміз дайын. Екінші тәсіл үшін осылай су қағаз майлығымызды аламыз. Осылай бір бөлігін ғана ашып, бірінші жағын осылай ашып, орнатамыз. Негізі бұл тәсілді көбі білуі керек. Дастархан безендіргенде осы тәсілді көп қолданамын. Себебі маған ерекше ұнайды. Қарапайым әрі біздің дастарханға көрік береді. Неке? Енді екінші жағында дәл осылай ашамызды, осылай орнатамыз. Кейін соңғы бөлігін жабамыз. Және соңғы жағын қолымызбен басып жібереміз. Мінекей достар, біздің екінші тәсілімізде дайын болды. Енді соңғы қарапайым әрі ең оңай тәсілге көшейік. Ол үшін біздер қағаз майлығымызды осылай ашып аламыз да, соңғы жағын кішкене бүктейміз. Осылай соңғы жағын бүктеп аламыз. Мінекей. Кейін артқы жағына осылай аударып, осылай екі жағын бір-біріне беттестіреміз. Кейін осы екі жағын бір-біріне осылай қарастырып, жауып тастаймыз. Бұл ең қарапайым әрі оңай түрі. Қазіргі таңда минимализм трендте деп жатамыз ғой. Неге осы минимализмді көрсетеді? Мінекей, біздің үшінші тәсілімізде дайын болды. Құрметті көрермен, әсіресе қыз-келіншектер, сіздерде үйіңізде мен көрсеткен майлық безендірудің оңай әрі қарапайым түрлерін қайталаңыз. Және бірінші болып қайталап, Instagram желісіне жүктеп, таңғы төменгі сызықша хабар аккаунтын белгілесеңіз, таңғы хабар бағдарламасы атынан осындай керемет сыйлықтар сіздерге бұйырады. Пайдалы кеңесіміз кәдеңізге жарасын.